ассамблея қоғамдық келісім мен бірлікті нығайтуға бағытталған мемлекеттік саясаттың жүйе құраушы институты ретінде дамуы керек бүгін қазақстан халқы ассамблеясының кеңейтілген отырысында мемлекеттік хатшы қырымбек көшербаев осылай деді ең әуелі ассамблея жұмысын қоғамдық бұқаралық коммуникация тетігі ретінде қамтамасыз ету керек ол үшін қоғамдық ұйымдар мен бірлестіктер кең ауқымда керек этносаралық салада ассамблея мемлекеттік саясат жүйесін және инфрақұрылымдық нығайтуды жалғастыру қажет әрі бірлестік жанынан құрылған жастар қанатының жұмысы жанданбақ сондай ақ ассамблея ана тілімізді дамытуға өз үлесін қосады достық үйлері мен лингвистикалық кабинеттер арқылы мемлекеттік тілді дамытудың алғы шарты қажет мемлекеттік хатшы этномәдени бірлестіктер достық үйлерінің жандағы қайырымдылық және волонтерлік ұйымдардың мемлекеттік тілді үйрету орталықтарының жұмысын жағдай жасап материалдық техникалық базасын нығайту жөнде шарылар қабылдауда қажеттігін атады сондай ақ қырымбек көшербаев президент қасым жомарт тоқаевтың ел басқарғанына екі жыл толуын ерекше атап өтті 2019 жылдың он тоғызыншы маусым күні мемлекетіміздің жаңа басшысы қасым Жомар кемелұлы тоқаевтың халықтық сайлаудың қорытындысымен президент болып сайланғанына екі жыл толды бұл тарихи сәт тағылымы мол сабақтастықтың саяси бағдары бағдарды сақтай отыра үндестіктің әділеттіліктің және дамудың принциптеріне негізделген жаңа басқару әдісін қалыптастыруда жаңа заманның жаңа шақыруларына лайықты жауап беруге мүмкіндік беруде